Сәлем құрметті тыңдармандар. Бұл тауешкі Козерог белгісіне арналған сәуір айына астрологиялық болжам. Сіз үшін тауешкілер бұл өте маңызды болады, себебі бұл айда сәуірде Сатурн планетасының қозғалысы туралы көп айтамыз. Ал Сатурн планетасы тауешкі белгісінің ең басқарушы басты планетасы болып келеді. 2025 жылдың сәуірі сіздерге тек қана жұмыстарыңызда немесе тек қана қазіргі кездегі істерге ғана байланысты емес, сонымен қатар болашақты да анық көруге мүмкіндіктер береді. Сәуір айында ұзақ мерзімді жоспарлауға көптеген мүмкіндіктер туады. Сіздің белгіңіздің басқарушысы Сатурн планетасы ережелерді құруға және оларды орындауға мүмкіндік беретін, сізге құрылымдық ойлау қабілетін сыйлайтын Сатурн ғаламшары қазір іске қосылады. Яғни сіз бұдан да структураны ойлайтын боласыз. Және көптеген нәрселерді кәдімгі ережелермен немесе өзіңіз ереже орнатып, жұмыс орнында болсын, үй ішінде болсын, сол ережемен өмір сүретін боласыз. Немесе бұрын үйреніп қалған нәрселерге қазір қандай да бір өзгерістер жасайтын боласыз. Яғни ескі ереже немесе ескі әдеттердің орнына жаңағы әдеттер жасауыңыз мүмкін. Немесе үйде, жұмыс орнында жаңа ережелер орындатуыңыз мүмкін. 2023 жылдың наурыз айынан бастап, яғни 2 жыл бұрын Сатурн планетасы балықтар белгісінде тұр, содан бері. Бір жағынан бұл жақсы болса, екінші жағынан бұл болашақты нақты жоспарлау мүмкін емес сияқты түсініксіздік сезімін тудырған. Қазір 2025 жылдың сәуір айында Сатурн солтүстік кармалық түйінмен бірігеді. Бұл болашақты жақсы көрсететін болады. Яғни көп нәрсені біз анығырақ көріп, анығырақ түсінетін боламыз. Осы кезеңде бұрын түсініксіз болып келген дүниелер анық әрі нақты болады. Сіз өзіңіздің жолыңызды және өмірдегі нақты бағыттарыңызды айқын көресіз. 18 сәуірге дейін күш пен энергияның көзі Марс планетасы сіздің серіктестік қатынастар саласында болады. Бұл кезеңде сізге басқа адамдар әдейі күйзеліс тудыратындай сезім болуы мүмкін сізде. Ал 18 сәуірден бастап 2 ай бойы Марс планетасы құмарлық, тәуекел және азартты білдіретін секторда орналасады. Сіз бұл уақытта бір нәрсеге қол жеткізуді қатты қалайтын боласыз. Бұл эмоцияларыңызға немесе қаржылық мәселелерге қатысты болуы мүмкін. Сәуір айының ортасында жұмыс, карьера немесе маңызды құжаттарға байланысты маңызды мәселе шешіледі. Осы айдың 3-ші декадасында аспанда пайда болатын үлкен крест шиеленісті жағдай туғызуы мүмкін. Бұл уақытта әлем қайтадан өзгеріске немесе дауылға дайындалып жатқандай сезінуіңіз ықтимал. Айдың соңындағы жаңа ай, новолуние сіздің көңіл күйіңізді көтеріп, балаларыңызбен көбірек уақыт өткізуге итермелейді. Бұл кезде сіз қызықты және жағымды жерлерге баруға, немесе өзіңізге бір нәрсе сатып алуға ұмтыласыз. Меркурий планетасы 7 сәуірге дейін ретроградтық қозғалыста болады. Бұл кезде бұрын талқылаған мәселелерге қайта оралуды талап ететін болады бұл кезең. Сонымен қатар Венера планетасы солтүстік түйіннің 3 сәуірдегі бірігуі ақпарат ағынын арттырып, жаңа бизнес идеяларын туғызады. Егер де кәсіппен айналысатын адамдар болса, осы адамдар үшін көптеген жаңа идеялар болуы мүмкін. Ол идеялар әсіресе онлайн бизнеске қатысты болуы мүмкін. Немесе онлайн бизнес болмаса да, мүмкін жаңағы сататын тауар немесе адамдарға беретін қызметтеріңізді қазір веб-сайт ашып, веб-сайт арқылы сатасыз ба, әлде ұсынасыз ба, сондай идеялар келуі мүмкін, және олар егерде іске асатын болса, жылдам жүретін болады. Себебі Меркурий планетасы сондай нәрселерге жаңағыдай жақсы қолдау жасайды деп айтуға болады. 5 сәуірде Марс пен Сатурн планетасы арасындағы сәтті аспект
серіктестермен тиімді келіссөздер жүргізуге мүмкіндік береді. 13 сәуірдегі таразыдағы, яғни таразы белгісінде толық ай болады, полнолуние. Бұл кезеңде жұмысқа, карьераға байланысты мәселелер айқындалады. Егер де жұмысқа тұрып жатқан адамдар болса, немесе қазір орналасып жатырған адамдар болса, сол уақытта, мүмкін қазір сіз интервью өтіп жатқан болсаңыз, сол 13 сәуірге таман нәтижелер белгілі болуы мүмкін. Және осы кезеңнен бастап барлық ғаламшарлардың тікелей қозғалысы басталады, яғни барлық планеталар тіке қозғалысқа жүреді. Демек, жаңа мүмкіндіктер кезеңі ашылады. Және орнында тұрып қалған, кішкене жүрмей қалған бір шаруалар болса, соларды қазір іске асыруға жақсы уақыт басталады 13 сәуірден бастап. Қандай да бір құжаттар, әсіресе егерде жаңағы құжаттарды дайындап, немесе құжаттарды бір жерден күтіп отырсаңыз, олардың бәрі тұрып қалған болса, 13 сәуірден бастап жылдамырақ жүретін болады, және сіз үшін көп нәрселер оң жағынан шешілетін болады. 14 сәуірде Сатурн планетасы солтүстік түйінмен бірігеді. Бұл санаңыздың кеңеюіне және бұрын қиын болып көрінген мәселелердің оңай шешілуіне мүмкіндік береді. Бұл жұмысқа орналасуға, бизнес ашуға, күрделі білім алуға, немесе көлік сатып алуға жақсы кезең. 16 сәуірден бастап Меркурий планетасы тоқты белгісіне өтеді. Бұл кезде отбасылық қарым-қатынастар мен үй мәселелері маңыздырақ болады сіз үшін. Ал 18 сәуірден бастап Марс планетасы 8 секторға ауысып, қаржы мәселелерінде белсенділік пен шиеленістерге әкелуі мүмкін. Айтып кетейін, 8 сектор, яғни 8 үйде болғанда, 8 үйдегі қаржы ол біздің жұмыс орнынан табатын ақша емес, ол көбіне біреу арқылы келетін ақша, яғни ол сіздің жолдасыңыз болуы мүмкін, немесе балаларыңыз болуы мүмкін, немесе жаңағыдай мемлекеттен алатын пособие, алимент сияқты ақшалар болуы мүмкін. 20-30 сәуір аралығында аспанда үлкен крест пайда болады. Бұл қаржылық келіспеушіліктерге алып келуі мүмкін. Бұл кезеңде қаржылық шешімдерді мұқият ойластырған дұрыс. Егерде қандай да бір договор, құжат, документтерге қол қоятын болсаңыз, егерде кәсіпкер болып жаңағыдай жаңа контракттар жасайтын болсаңыз, барлығын мұқият тексеру керек. Егерде осы уақытта 20-30 сәуір аралығында жаңа жұмысқа тұрып жатсаңыз, қолыңыздағы договор, жаңағы жұмысқа тұратын құжаттағы жұмыс орнындағы жағдай туралы, қандай сізге жаңағы ақы төлейді, қалай төлейді, жұмыс орнында қандай да болған жаңағы келіскен интервьюда айтылған нәрселердің бәрін дұрыстап мұқият қарап тексерген жөн. Себебі бұл уақытта келіспеушіліктер немесе конфликттер туындауы мүмкін. Сондықтан осы уақытта мұқият болып, немесе егерде 30 сәуірден әрі қарай қалдыра алсаңыз, жаңағы құжаттарға, документтерге қол қоюды сөйткеніңізде дұрыс болады. 27 сәуірде торпақ белгісінде жаңа ай туады. Бұл сіз үшін балалармен, достарыңызбен уақыт өткізуге және жеке өзіңіздің қызығушылығыңыз туатын сфераларда дамуға қолайлы кезең болады. Яғни әртүрлі хоббимен айналысуға болады, немесе жаңа курстар бастауға болады. Құрметті қауешкілер, сәуір айы сіз үшін сәтті болсын деймін. Арнаға жазылыңыздар. Сіздермен кездесуге қуаныштымын.